Армысыздар эфирде жаңалыктар студияда Дарын Сагитов. Алдымен бүгүнкү күндүн басты жаңылыктар менен токтолайк. Өркениеттен калыс калгандар Комсомол кентиндеги бир катар көчө тургундары 5 жылдан бери жарыксыз отур. Каламызда бала дауысы ән байкоо өттү. Быйылгы өнөр сайысына 24 бүлдүршүн катышты. Семсерлесүүдөн өткөн эл чемпионатынан жерлестерибиз жеңиш менен оралды. Улдар менен кыздар курамасы биринчи орунга ээ болду. Франция Қазақстанмен стратегиялық әріптестікті тереңдетуге, бірлескен жобалардың қатарын арттыруға мүдделі. Еуропалық елге ресми сапармен барған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Франсуа Олландпен кездесіп, тараптар қазақ-француз әріптестігінің кешегін талқылады. Франциямен арада құны 5 миллиард долларға жететін ондаған іскерлік жоба жүзеге асқалы отыр. Ресми Париждің өзім деген елге ықыласы бөлек. Оны көшбасшыларды қарсы алу салтанатынан аңғаруға болады. Президенттің жанында Франция парламентінің байланыс жөніндегі мемлекеттік хатшысы және Париждің әскери губернаторының өкілі. Наполеон салдырған тарихи ғимаратта Нұрсұлтан Назарбаевқа мәртебелі мейманға лайық ең жоғарғы құрмет көрсетілді. Париждің төрінде қазақтың әнұраны орындалды. Франция Қазақстанның негізгі сауда әріптесі. Өзара тауар айналымы өткен жылы 6 миллиард ақш долларын құрады. Жаһандық экономикадағы қиындықтарға, инвестициялық әлеуеттің әлсіреуіне қарамастан, Франция Қазақстанға қаражат құю ісінде тұрақты позициясынан тайған жоқ. Сөйтіп біз үшін сыртқы саудада орны бөлек 5 елдің бірін айналды. Экономикамызға 11 миллиард доллар қаражат құйды. Келіссөздер қорытындысында екі президент бірлескен декларацияны құптады. Ғарыш саласындағы ынтымақтастықты жолға қоюға келісті. Сондай-ақ білім беру саласындағы өзара әріптестікті көздейтін келісімшарт бекітті. Бүгінгі келіссөздер жаңа сапалық деңгейдегі міндеттерді шешуге дайын екенімізді дәлелдеді. Бұл арқылы машина жасау, көлік пен коммуникация, жоғарғы технологиялар, инновациялар, ғылым-білім және мәдениет саласындағы ірі жобаларға асырылады. Біз сіздің елдің диалог үшін ашық, жаңа жетістікке әзір, сенімді серіктес екендеріңізді көріп отырмыз. Қазақстанда 2016 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап нан бағасы субсидияланбайды, яғни нан бағасын нарық белгілейтін болады. Бұл туралы Қазтаг агенттігі еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігіне сілтеме жасап хабарлайды. Хабарламада министрліктің жауапты хатшысы Арман Евниевтің сұхбаты келтірілген. Алайда ол нанның нақты қаншаға қымбаттайтынын айталмаған. Жауапты хатшы нан бағасы нарықтағы өндірушілердің бәсекелестігіне байланысты екенін келтірген. Осыған орай өңірлердегі ас атасының бағасы әртүрлі болады. Арман Евниевтің айтуынша, нанның өзіндік құнының 30% ұн мен бидай құраса, қалғаны жанар жағармай, электр қуаты және көлік шығындарына байланысты. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жетекшілері қалалық әкімшілікте семинар-кеңес ұйымдастырды. Мемлекеттік қызметкерлердің қатысуымен өткен басқосудың негізгі тақырыбы 100 нақты қадам. Ол жоспар аясында қабылданған жемқорлыққа қарсы жаңа стратегия арналды. Мемлекеттік қызметкерлерге арналған семинар-кеңесті облыстық жемқорлыққа қарсы сала басшысы Ғалымбек Досанов пен оның орынбасары Тоқтамыс Жұмағұлов өткізді. Басқосу барысында департамент өкілдері аталмыш мәселеге қатысты атқарылып жатқан жұмыстар мен заң жобасындағы өзгерістер жайлы баяндады. Сонымен қатар лауазымды тұлғалар тарапынан орын алған заң бұзушылықтарға тоқталды. Ағымдағы жылдың маусым айында Семей қаласы ішкі істер басқармасы Қанағатовтың ісін қарауды аяқтаған болатын. Ол тұрғындарды заңсыз жолмен кәсіпкерлердің қарауына тегін жұмыс істеуге мәжбүрлеген, ал ақшаны өз алып отырған. Бұдан бөлек таяуда жол патрульдік полициясы басшысының орынбасарын қолға түсірдік. Ол сұраныстағы мемлекеттік нөмірлер мен жүргізуші куәлік үшін пара алып отырған. Басқосу барысында аталып өткендей, келесі жылы елімізде мемлекеттік қызмет пен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы жаңа заң қабылданбақ. Жалпы заң жобасында қызметтік заң бұзушылықтардың алдын алуға және жемқорлық әрекеттерге тосқауыл қоюға басымдық беріледі. Мемлекеттік қызмет пен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңның негізгі ережелерін іске асыру мақсатында мемлекет басшысының жарлығымен 10-ға жуық жоба әзірленіп жатыр. Сонымен қатар мемлекеттік қызмет пен жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің нормативтік актілері жасалуда. Мұның барлығы мемлекеттік қызмет саласының маңызды аспектілерін реттеуге мүмкіндік береді. Семинар кеңесінің соңында кез келген жемқорлық әрекетке төзбеушілік пен парақорлыққа қарсы күресті күшейту жөнінде келісімге қол қойылды. Бердібек Ульянов, Айдын Жанабеков, Елжан Мағзумов, Семей жаңалықтар қызметі.
Өзге де жаңалықтар. Комсомол кентіндегі Жидебай, Ермек, Достық және Шөптеқақ көшелері 5 жылдан бері жарықсыз отыр. Қазіргі таңда мұндағы 500 отбасы электр қуатын көршілерден алуға мәжбүр. Толығырақ келесі бейне материалда. Электр қуатынсыз өркениетті елестету мүмкін емес. Өкінішке орай, бүгінде қаладағы кейбір тұрғындар жарықсыз отыр. Комсомол кентіндегі Жидебай, Ермек, Достық және Шөптеқақ көшелерінде жалпы жиыны 500-ге жуық отбасы тұрады. Мұнда электр желісінің болмауынан тұрғындар өз қаржысына кабель тартып, жарықты жақын маңдағы көшелерден алуға мәжбүр болып отыр. Сыммен тартып, 300 метр, 400 метрден тартып алғандар бар өздерінің желілерін. Салақты бір ағашқа байлап, жердің астымен әкеп. Олар енді боран шашында үзіліп қалады. Не болмаса үлкен машиналар өткенде ілік кетеді. Ол үшін ол кезде 2 күн, 1 күн жарықсыз отырамыз. Бір үйден 5 үй аламыз. Есі ол корректор қаншама шулап жүр. Өйткені перегруз, нагруз бәрі. Енді өзі сөйтіміз болса жақсы өшеді. Біз үйге кешке келеміз, иттер бар, қорқамыз. Келеміз, свет сығырайып тұрады, сабақ қарай алмаймыз. Компьютер бір нәрсе қоссақ, свет сығырай қалады. Вообще өш қалады, содан кейін ертеңде таңертең қараймыз сабақты. Таяуда облыс әкімі Даниал Ахметов азаматтарды жеке мәселелермен қабылдағанда аталмыш сұрақ оң шешімін тапты. Бүгінде қалалық әкімшілік 159 миллион теңгеге жобалық құжатын әзірлеген. Өңір басшысы жергілікті атқарушы органға 2016 жылы қалалық бюджеттен осы қаражатты қарастырып, тиісті жұмыстарды атқаруды тапсырды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміндегілердің айтуынша, жобалық құжаты сараптамадан өткен соң өкілетті орган мемлекеттік сатып алу бойынша тендер ұйымдастыруға кіріседі. Жобалық сметалық құжат толығымен дайын болған соң мемлекеттік сатып алу жолымен бұл жоба іске асырылады. Яғни ұтып алған мердігер жұмыс жасайды. Көшелерді жарықпен қамтуға арналған қаражат қарастырылған. Енді тұрғындарға мемлекеттік сатып алу жөніндегі байқауды күткеннен басқа амал жоқ. Айта кету керек, жарық тұрғындардың жалғыз мәселесі емес. Су желісінің жоқтығынан олар үйлерінен 1 шақырым қашықтықта құдыққа баруға мәжбүр. Рустам Адвасов, Самат Секенов, Шигер Смағұлов, Семей жаңалықтар қызметі. Қаламызда бала дауысы ән байқауы өтті. Өнер сайысына 4-5 жастағы ясли балабақша тәрбиеленушілері қатысты. Өнер бәсекесінің қорытындысы бойынша 4 жастағылар арасында нөмірі 6 балабақшаның тәрбиеленушісі Еркежан Тұрсынбаева, 5 жастағылар арасында нөмірі 7 балабақшаның тәрбиеленушісі Кәусар Даниял 1 орын алды. Бала дауысы ән байқауы биыл 2 рет ұйымдастырылды. Оның ерекшелігі өнер бәйгесінде қаламыздағы ясли бақша тәрбиеленушілерінің қатысуында. Мақсат жас жеткіншектердің бойындағы әншілік қабілетін ұштап, көпшілікке таныту, дейді ұйымдастырушылар. Өнер сайысын балалардың шығармашылық қабілеттерін шыңдау мақсатында ұйымдастырып отырмыз. Болашақта байқауға қатысушылар арасынан кәсіби әншілер, өнер адамдары шығатынына үміттіміз. Бұл олардың өнер сахнасындағы алғашқы қадамы. Төрт жастағы Нұрлыбек Жүрсінбектің бұл сахнаға алғаш рет шығуы. Бүгінгі байқауға ол күз келді әнін дайындап келген. Қатысушылардың өнерін музыка саласының білгір мамандарынан құрылған әділ қазылар алқасы бағалады. Өнерпаздар балалық шақ, отан, ана тақырыбындағы әндермен көрермен көңілін көтерді. Баласының сахнаға шыққанына ата-ана да қуанышты. Осындай іс-шаралар көп болса, оған біз өте қуаныштымыз. Балдар сахнаға шығып шыңдалып, келешекте үлкен Қазақстан жұлдызы болады деп сенеміз. Осындай іс-шаралар көп болсын, барлық балдарға сәттілік тілейміз. Сайыс кезінде қатысушылардың дауысы сахнада өзін ұстауымен қатар киім үлгісі де бағаланды. Биылғы байқауға 24 бүлдіршін қатысты. Жеңімпаздар қалалық білім бөлімінің дипломдарымен марапатталып, ескерткіш сыйлықтарға ие болды. Рыстам Мадвасов, Ернұр Халилов, Семей жаңалықтар қызметі. Семсерлесудің рапира түрінен жасы сүрімдер арасында өткен ел чемпионатынан жерлестеріміз жүлдемен оралды. Алматы қаласында ұйымдастырылған жарыста семеліктер 1 алтын, 1 күміс және 3 қола медальға ие болды. Бұдан бөлек ұлдар мен қыздар құрамасы өзгелерден озық шығып 1 орында жеңіп алды. Жас өспірімдер арасында ұйымдастырылатын жарыстың беделі артып келеді. Қатысушылар тарапынан қызығушылықта басым. Бұл жолғы сайыс семеліктер үшін сәттілікке толы болды. Ұлдар мен қыздар командасы 1 орынды иеленсе, жеке өнер көрсетуде жерлестеріміз 5 медальға қол жеткізді.
В личных соревнованиях у нас чемпионка Тусупжанова Даяна. Жеке жарыстарда Даяна Түсіпжанова ел чемпионы атанды. Ал спорт шебері Аяулы Өтеуленова 3-ші орынға ие болды. Ұлдар арасында Ниязбек Сафинов ақтықсында Петропавлдан келген спортшыға есе жіберіп алды. 3-ші орында жерлестеріміз Денис Самухов пен Әлихан Құрманғали бөлісті. Жерлестеріміз жетістіктерін еселеуге дайын. Қазір ересектер мен жастар Астана қаласында өтетін халықаралық турнирге қызу дайындық үстінде. Соревнования, да, конечно, понравились. Жарыс маған ұнады. Ел деңгейіндегі сайысқа қатысқаныма қуаныштымын. Бір-екі күнде Астанаға жол тартамыз. Сондықтан қазір дайындық жұмыстарына көп уақыт бөлудеміз. Жақсы нәтижелермен ораламыз деген ойдамын. Семсерлесу сыйластыққа жетелейтін спорт дейді жаттықтырушылар. Кейінгі жылдары жекпе-жектің бұл түрімен айналысатындар қатары артып келеді. Сондықтан жерлестеріміз арасынан әлі талай чемпиондар шығары сөзсіз. Дарын Сағитов, Виктория Данковцева, Елжан Мағзумов, Семей жаңалықтар қызметі. Бүгінге осы, алда ауа райы болжамы. Демалыс күндеріңіз жақсы өтсін, аман болыңыздар.